Бастақ бұратқарына жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң, алдымен аңдатпа. Құбыр жаңғыртуға қыруар қаржы керек. Екі бастыздағы апаттан кейін мамандар тариф көтеріп бюджеттен қосымша қаражат сұраймыз деп отыр. Босфор бұғазында 20-ға жуық танкер тіркеліп кептеліп қалды. Түркия билігі олардан сақтандыру құжаттарын талап етіп отыр. Ішінде 5 адам отырған көлік бұқтырмада суға кетті, бір адам қаза тапты. Екібастұздағы зардап шеккен үйлерге жылу берілді. Мұны жедел штаб басшысы премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір орталық штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Екібастұз жылу электр орталығы қаладағы жылумен қамтуды қалыпқа келтіру үшін барлық күштерді жұмылдыруда. Қалада 689 көпқабатты үй бар, жөндеу қалпына келтіру жұмыстарына 851 адам тартылды. Аязды күндерде жылусыз қалған Екібастұз тұрғындарының жылу төлемі қайта қаралады. Барлық жөндеу жұмыстары Орталық Азия электроэнергетикалық корпорациясы акционерлік қоғамының есебінен атқарылып жатыр. Бүгінгі күні 800 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұл туралы корпорацияның басқарма төрағасы Орал Бағдат арнайы брифингте атап өтті. Ол сонымен қатар жылу желілерінің жағдайына тоқталды. Айтуынша, құбырлардың 91% әбден тозған. Жөндеу жұмыстарының өз деңгейінде жүргізілмеуі коммуналдық апатқа әкеп соқты. Мәселен, жылу құбырларының жалпы ұзындығы 422 шақырымды құрайды, оның 80 шақырымы қараусыз қалған немесе басқа мекемелерге тиесілі көрінеді. Мәселе жалғыз тарифті көтерумен шешілмейді, демек басқа да механизмдер іздестірілуі тиіс. Мысалы, біз айтамыз, ол тариф дегеніміз, ол әлеуметтік нәрсе. Бұнда ең басты мәселе басқа қаржы көзін табу. Өйткені бізге бүгінгі деңгейде ремонт көлемін үлкейту керек. Ол тек қана Екібастұзда емес, ол басқа да региондарда да жағдай. Өйткені қазір біз 600 метр трубаны ғана жөндеу жұмыстарын жасадық. Бірақ норматив тұрғыдан қарайтын болсақ, бізге кем дегенде 25-30 шақырым ремонт жасау керек. Сондықтан егер біз тек қана тарифті өсіру арқылы ремонт көлемін болмаса жалақы көзін үлкейту керек деп айтпасақ, онда басқа қаржыны іздеу керек. Басқа қаржы ол мысалы бюджет. Сондықтан да бұл тұрғыда ең басты мәселе ол бір шешімге келу. Өзге де тақырыптарға өтсек, Алматыда жекеменшік компанияның бірі жасыл желекті отап тастады. Оның орнына тұрғындардың қарсылығына қарамастан әкімшілік ғимарат салуды көздеп отыр. Алматыда өзгелерге кедергі келтіретін іргелес құрылыс нысандарына шектеу қою қажет деген мемлекет басшысының тапсырмасы бар. Тұрғындар осыны жекеменшік компания қаперге алса екен дейді. Сквер Зейн Шашкин көшесінің бойында орналасқан, жанында бірнеше көп қабатты тұрғын үй бар. Сонда тұрып жатқан үлкен кіші осы жерде серуендейтін. Аумағы 20 сотыққа жуық. Осы күзде жекеменшік компания сол жерді қоршап алған. Онымен тоқтамай астан кестеңіні шығарып, ондағы ағаштарды түбімен қопарып тастаған. Жайқалып тұрған жасыл желектен қалғаны осы. Оның ағашты кесуге құқысы жоқ, ағашқа зақым келтірмей өзге жерге көшіруі тиіс еді. Экология және қоршаған орта басқармасы осылай деп отыр. Мен мұны барып тұрған заң бұзушылық деп санаймын. Компания қожайынның қолында осыдан 10 шақты жыл бұрын алған жер актісі бар. Оның қалай берілгені белгісіз. Одан бері қалада 3 әкім ауысты. Қалалық мәслихаттың депутаты Сергей Пономарёвтың айтуынша, бұған қатысты қоғамдық тыңдау өтпеген. Кәсіпкер өзін білемге салып, қоршауынан ешкімді аттатпаған. Ол дәл қасында көп қабатты әкімшілік ғимарат бар болса да, соның тағы біреуін салмақ болған. 36-шы үйдің тұрғындар, осы маңайдағы үйлердің тұрғындар, бәріміз қарсымыз. Бұл жерде үлкен кісілер демалып ары бері жүретін демалыс орны болған. Оның бәрін қазып тастады. Қалалық әкімшіліктен, Медеу ауданының әкімшілігінен осы шаруаны толық қарап, осы мәселені толық қарап, жөнін айтып, мына құрылысты тоқтату керек. Я знаю, что у них есть. Мұнда көлік ағыны көп, тұрғын үйлердің ауласы да өте тар. Осында демалушы едік, енді одан айырылып қалғалы отырмыз. Ағаштарды көшірдік дейді. Көшірген деген олай болмайды. Мен ол жағын жақсы білемін. Көшіретін болса, ағашты топырағымен мұқият қазып алады. Ал бұлар экскаватормен қазып, қалғанын балталап, жүк көлігіне тиеп алып кетіп жоқ қылды.
Шын мәнінде құрлыс жүргізуге кіріспек болған тарап ағаш кесуге рұқсат алмаған. Мұны экология және қоршаған орта басқармасы растап отыр. Соған қарамастан 40-қа жуық ағашты шауып тастаған. Шығын көлемі 1,5 миллион теңге. Сейчас, так как это целый... Біз қазір полиция департаментіне хат жібердік. Келген шығын көлемін есептеп қойдық. Қосыған қатысты заңды тұлғаны тиісті органдар әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартады деген ойдамыз. Жасыл Алматы осындай шағын гүлзарлар мен аллеядан тұрады. Сондықтан тұрғындар бір ағашты кесуге де қарсы. Ал кейбір кәсіпкерлердің қолында көп жыл бұрын алып алған жер актісі бар. Енді жергілікті биліктің олармен келісімге келгеннен басқа амалы жоқ. Мәселе сонда ғана оң шешіледі. Тұрғындар осыдан үмітті. Қырлығы Шқайпекова, Эдуард Кон, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Сайрам ауданда ауыл ел тірегі бағдарламасы аясында ауылішілік көшелерді жөндеуге басымдық беріліп отыр. Себебі кейбір елді мекендердегі жолдар алды 30-40 жылдан бері жөндеу көрмеген. Биыл халықтың сұрауы бойынша Ақсукент, Тақбұлақ және Жібек жолы ауылдық округінің ішкі жолдары жөнделді. Қазір Манкет ауылдық округінің көшелерін жөндеу қолға алынды. Манкент ауылдық округінде 34 мың халық тұрады. 50 ішкі көше бар. Олардың 63% қанағаттанарлық жағдайда. Биыл қалған көшелерді қалпына келтіру жұмыстары басталды. Ауыл тұрғындарының еңсесі көтеріліп, жүзінен қуаныш табы сезіледі. Себебі кейбір көшелер мүлдем жарамсыз болып қалған. Бір 30-40 жыл болған біздің жолымыз бұл ремонт болмаған. Жолымыздың жасалмағанына 30 жыл болды. Ауылішілік көшелер шұрық тесік болып, әбден тозған еді. Күз көктем айларында мүлде жүре алмайтынбыз. Көліктерді жүре алмай қалды. Қанша мәрте айттық, мүмкіндік болмады. Енді міне асфальт төселіп, жүрісіміз жеңілдеді. Мектепке баратын балаларымыздың да аяғы таза, киімі былғанбайтын болды. Қыс мезгілі басталғанымен оңтүстікте күнәлі суы қойған жоқ. Сондықтан мердігер мекеме асфальт жабындысын төсемесе де жер тегістеу сияқты инфрақұрылымдық жұмыстарды жалғастырып жатқанын айтады. Ауа райы құбылмалы болған мен асфальттан тыс басқа, мысалы, труба қойылады, искусственный сооружениелер, соған қатысты тағы да основаниямыз бар, тас қабат. Кейін съездер бар, барлығын қазір істеп бара жатырмыз. Местный халықпен, местный әкімшілікпен, ЖКХ-мен көпшілікпен ақылдасып тұрып бірге шешіп атқанымыз себепті біздің жолымызда ешқандай претензия болған емес. Сайрам ауданында 11 ауылдық округ, 530 шақырым ішкі жолдар бар. Оның 50% қанағаттанарлық жағдайда. Биыл үш ауылдық округтегі негізгі 13 көшенің орташа жөндеу жұмыстарына аудандық бюджеттен 222 миллион теңге қаржы қаралған. Үш ауыл округ, Ақсукент, Ақбұлақ, Жібек жолы ауыл округтарының ішкі жолдары 100% толығымен аяқталған. Енді Манкент ауыл округіне келетін болсақ, мемлекеттік бағдарламалар аясында халықтың ұсынысына қарай, и жолдардың маңызына қарай, мына орталық көше қажет, именно халықтың көп жүретін көшелерді рет-ретімен ретке келтіріп жатырмыз. Сондай-ақ, биыл аудандық маңызы бар жолдар жөндеуге ауыл ел тірегі бағдарламасы аясында республикалық бюджеттен 1,5 миллиард теңге қаржы қаралған. Оған Ақсукент, Манкент және Жібек жолы ауылдық округтерін байланыстыратын 13 шақырымдық жол кеңейтіліп, күрделі жөндеуден өткізілуде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Ауыл аманаты жобасы Ақтөбе облысында жүзеге асырыла бастады. Бұл бағдарлама халық табысын өсіріп, жұмыссыздықты төмендетуге бағытталған. Әсіресе ауыл тұрғындарына басымдық беріліп отыр. Бұл туралы Ақтөбе облысының әкімі Ералы Тоғжанов бет-бет бағдарламасында берген сұхбаты кезінде айтты. Қазір өңірде 12 ауылдық округтің халқын 2,5%-бен несиелендіру басталды. Оған 1000-нан астам адам қатысып жатыр. Жоба нәтижесінде аймақтағы жұмыссыздықты 41%-ға дейін төмендету көзделіп отыр. Айта кету керек, бұл жоба алғаш рет Жамбыл облысында жүзеге асырылған болатын. Жүзеге асып жатыр. Қазір алғашқы семьяға өзіне кредиттер беріп жатырмыз. Бірінші рет біздер ауылда, Қазақстандағы ауылдарымызға 2,5%-бен қазір кредит берудің қазір шешімі. Залоққа үйлерін қою арқылы 2,5%-бен бірінші рет мында кредит беріп жатыр. Өте төмен. Ашығын айтқанда бүгінгі инфляциямен есептейтін болсақ, ол енді тегіннің айналасында деуге болады. Бірақ түбіндегі ол қайырымы бар ақша, қайтарылатын ақша. Сондықтан бұл өте үлкен мүмкіндік. Елімізде әуе билеттері бір жылда 16,4%-ке өскен. Әзіресе Шымкент қаласы мен Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарында өсім айтарлықтай байқалады. Ал ең төменгі көрсеткіш Жамбыл облысында. Бағыт бағам айдарына кезек берейік.
Армысыздар, студияда Ербол Асанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Мерзім өтіп кеткен несиелер қайта қаралады. Қарыздарды өндіріп алушы ұйымдар әр борышкердің мәселесін жеке қарайды. Олар мұны 1 желтоқсаннан бастады. Бұл туралы Қазақстанның коллекторлар қауымдастығы хабарлады. Ол қалай жүзеге асады? Сарапшыдан сұрайық. Бірден айту керек, Қазақстан коллекторлар ассоциациясында өте көп қаржылық институттар жоқ. Олардың саны 16. Осы коллекторлық ұйымдардағы қатысы бар несиесін төлей алмай жүрген әбден мәселелі кредитке айналған азаматтардың несиесін қайта құрылымдайтындығын, жаңа кесте түсіп беретіндіктерін атап айтып отыр. Және де тіпті әлеуметтік осал топтар болса, қиын жағдайға тап болған азаматтар үшін несиелерін тіпті кешіру де мүмкін екендігін жария етті. Әрине, бұған байланысты қатты қуанып, осылай азаматтардың несиесі кешірілетін болыпты ғой деп ойлаудың әзір ерте екендігін айтқым келеді. Өйткені бұл әзірге мәлімдеме ғана. Алдағы уақытта қаншалықты дәрежеде сол коллекторлық ұйымдардың жұмыстарының нәтижесіне көңіл бөлуіміз керек деп есептеймін. Айта кетейік, биылғы жылдың 1 қарашасындағы жағдай бойынша қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінде 300-ден астам коллекторлық ұйым тіркелген. Қазақстандықтардың ақылы жолдарға қарызы 5 миллиард теңгеден асады. Бұл өткен жылдың 23 қарашасынан бастап биылғы жылдың 1 желтоқсан аралығында жиналған берешек. Бұған дейін көлік иелері жолақысын бірден төлемесе де болатын. Алдағы уақытта бұл жүйе өзгереді. 15 желтоқсаннан бастап еліміздегі ақылы жолдарда жаңа абоненттік төлем жүйесі енгізіледі. Ол екіге бөлінеді. Жабық жүйе бойынша көлік иелері Астана-Щучинск, Қарағанды-Астана, Алматы-Қапшағай тас жолдарында берешегін өтегеннен кейін ғана жиналады. Ашық жүйе бойынша көлік иесі ақы төлемеген жағдайда қарызы жинала береді. Айта кетейік, елімізде 2,2 мың шақырым ақылы жол бар. Жыл басынан бері олардан 20 миллиард теңге табыс түскен. Елімізде әуе қызметтерінің бағасы қымбаттады. Қазан айының қорытындысы бойынша бір жылдағы өсім 16,4%-ға тең. Бағаның ең жоғарғы өсімі Батыс Қазақстан облысында тіркелген. Одан кейін Шымкент қаласы мен Ақтөбе облысы тұр. Ең төменгі көрсеткіш Жамбыл облысында байқалады. Еліміздің 20 өңірінің 4-еуінде өткен жылдың қазан айымен салыстырғанда баға төмендеген. Тағы бір жаңалық. Енді ұшақ 5 сағатқа кешіксе, жолаушылар билеттің толық құнын қайтара алады. Бұрын бұл көрсеткіш 10 сағат болатын. Ал өтемаққа келсек, рейс кешіккен әрбір сағат үшін әуе компаниясы билет құнының 3%-ын төлеуі тиіс. Құзырлы министрлік рейстердің жиі кешігуіне байланысты талаптарды күшейтуді жоспарлап отыр. Мәселен, өткен жазда 63 рейс кешігіп шыққан. Банк секторының активтері 0,6 триллион теңгеге ұлғайды. 1 қарашадағы жағдай бойынша жалпы көрсеткіш 42,4 триллион теңгені құрады. Активтер ненің есебінен ұлғайды және бұған не әсер етті? Сарапшыдан сұрайық. 2022 жылы қазандағы активтердің өсуі несие портфелінің 1,8%-ке немесе 410 миллиард теңгеге ұлғаю нәтижесінде болды. Мысалы, экономикаға кредиттер 2022 жылы қазанда 1,8%-ке өсіп, 21 триллион астам теңгені құрады. Ұлттық валютадағы кредиттер қазанда 2%-ке немесе яғни 19,7 триллион теңгеге дейін ұлғайды. Шетел валютасындағы кредиттер 0,7%-ке 1,8 триллион теңге дейін төмендеді. Осының бәрі несие портфелінің өсуіне ықпал етті. Ал микроқаржылық қызметті жүзеге асыратын ұйымдардың активтері 3-ші 90-да ұлғайып, 1-ші қазандағы жағдай бойынша 1,9 триллион теңгені құрады. Бұған басты себеп ұйымдардың кредиттік портфелі өсті. Талдап көрсетсек, активтердің ең жоғарғы үлесі микроқаржылық ұйымдарға 1 триллион 32 миллиард теңге, немесе 54%, кредиттік серіктестерге 632 миллиард теңге, немесе 33%, ломбардтарға 251 миллиард теңге, немесе 13% тиесілі. Ал несие портфелі негізінен жеке тұлғаларға берілген қарыздардың өсуі нәтижесінде 91 миллиард теңгеге, немесе 5,6%-ға ұлғайып, 1,7 триллион теңгені құрады. Американың қор индекстері 2-ші апта қатарынан өсіп жатыр. Бұған Федералдық резерв жүйесінің өкілі Джером Пауэлдің орталық банктің ақша кредит саясатын жұмсартады деген емеуріні жақсы әсер етті. S&P 500 базалық индексі бір аптада 1,1%-ға өсті. Nasdaq болса апталық өлшеммен 2,1%-ға өсім көрсетіп, қорытынды сессияның шабылуында 0,2%-ға төмендеді. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге қаржы және экономика саласындағы басты жаңалықтардан хабардар болыңыз.
Хабарымызды жалғастырамыз. Екібастұзда жалған террорист ұсталды. Қала тұрғыны өз кінәсін мойындап отыр. Күдікті әкімдікке бомба қойылды деген ақпарат таратқан. Полиция қызметкерлері дереу оқиға орнына барып, ғимараттағы үш қызметкерді эвакуациялады. Мамандар тексеру барысында жарылғыш құрылғыларды таппады. Қазір аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті 2019 жылы да осындай қылмыс жасаған үшін сотталған. Шығыс Қазақстанда бұқтырма су қоймасын мұз үстімен кесіп өтпек болған көлік суға батты. Автокөлік ішінде 5 адам болған. Оның төртеуі мұз басқан судан шығып аман қалса, 72 жастағы кейуана суға кеткен. Құтқарушылар опат болған жерге дереу жеткен. Жеңіл машина жағадан 800 метр жүріп барып суға кеткен. Ол жердегі мұз қалыңдығы бар болғаны 15 сантиметр ғана екен. Ал жеңіл автотранспорт үшін жоқ дегенде 30-40 сантиметр болуы шарт. Сондықтан қазір мұз үстімен жүрудің аса қатерлі Терлі екені жайлы ескертуде қойылған. Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ, Ауғанстанның солтүстігіндегі Мазари-Шариф қаласында болған жарылыстан қаза тапқандар саны 8 адамға жетті. Тағы 10 тұрғын жарақат алған. Мемлекеттік қызметкерлерді әкеле жатқан автобустың жолында бомба жарылғыш болатын. Бұл туралы Талибан өкілі мәлімдеді. Шабуылда әзірге ешбір ұйым өз мойнына алған жоқ. Бірақ талиптер бұл аймақта Даишпен байланысы бар экстремистік топ әрекет етеді. Бұл солардың жасағаны болуы мүмкін деп күдіктенеді. Польша қаруланып жатыр. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, Гдыня порты қаласына оңтүстік Кореядан 10 танкі мен 24 ауыр зеңбірек жеткізілді. Бұл соңғы айларда қол қойылған келісім шарт бойынша келінген алғашқы партия. Негізі Польша азиялық елдерден 180 танк, 48 атқыш ұшақ және тағы бірнеше ауыр зеңбірек сатып алуға уағдаласқан. Келісім шарт құны әзірге ресми түрде жария етілген жоқ. Алайда оңтүстік Кореяның ақпарат құралдары сатылған қару-жарақ құны 15 миллиард долларға жетуі мүмкін деп жазады. НАТО-ға мүше поляк билігі соңғы кездері әскер санын екесе арттырып, жалпы ішкі өнімнің 3%-ын қару-жараққа жұмсайтынын ашық айтқан болатын. Польша мен оңтүстік Кореяның мүддесі бір мақсаты ортақ. Екі елде қорғаныс саласын күшейтуді көздеп отыр. АҚШ пен Еуроодақ Ресей мұнайына шекті бағаны белгілегеннен кейін Түркияның Босфор мен Дарданел бұғазында 20-ға жуық танкер тұралап қалды. Кейбір басылымдарының хабарлауынша танкерлердің алғашқы легі портқа қарашаның 29-ы күні жеткен. Арасында қазақстандық мұнайды тасымалдайтын кемелер бар. Түркия билігі мұнай тасымалдаушылардан сақтандыру құжаттарын талап етіп отыр. Бұл құжат экологиялық апаттың шығынын толық өтеуге кепілдік береді. Венесуэлада мұнай төгіліп қоршаған ордаға залал келді. Салдарынан Лос-Канелас, Лидо және Конкрехо жағажайлары 72 сағатқа жабылды. Кәсіпкерлер шығынға баттық деп шағымдануда. Ел президенті Николас Мадуро және жергілікті мұнай компания өкілдері әзірге апатқа не себеп болғанын айтқан жоқ. Деректерге сүйенсек, бұл аймақтағы ірі мұнай компаниясы күніне 200 мың баррель мұнай өндіреді екен. Бірақ соңғы жылдары Венесуэлада бұл сала тоқырап тұр. Грекия астанасында аласапыран болып жатыр. Афинаның орталығында мыңдаған адам полицияның озбырлығына қарсы шеруге шықты. Осылайша олар 2008 жылы тәртіп сақшыларының соққысынан жас өспірімнің қаза тапқан оқиғасын еске алды. Билік ереуілшілер саны 11 мыңнан асқанын айтады. Белсенділер шектен шығып полиция жасағына отты шөлмектер лақтырып, қоқыс жәшіктерін өртеген. Тәртіп сақшылары 35 бұзақыны қамауға алып, наразы топқа қарсы газ қолданып су шашты. Әзірге ақпарат алғандар, жарақат алғандар туралы ақпарат жоқ. Перуде құс тұмауы өршіп барады. Елде бірқатар ірі жылыжайлар жабылды. Жергілікті билік өкілдері құс тұмауына байланысты жағдай қиындап барады дейді. Ұлттық ауыл шаруашылық санитарлық қызмет жұмысшылары құстардың өлекселерін жинап жүр. Естеріңізде болса, құс тұмауы Канадада басталып, ақшқа тараған. Миллиондаған құс қырылған. Елімізде шайпыл мәдениеті қаншалықты қалыптасқан. Негізі тамақтану орындары мен мейрамханалар тұтынушыға қызмет көрсеткен үшін есепшотқа 7-15%-ке дейін қызмет ақы қосып әкеледі. Рестораторлардың айтуынша, бұл ақша даяшының ақысы. Бұл қаншалықты заңды? Тілшіміз анықтады.
Зайра Дралиев студент. Осы уақытында мерамханада даяшы болып жұмыс істейді. Айтуынша, мерейтойда қызмет көрсеткен үшін оған 7000 теңге төленеді. Оның үстіне ол өз үлесін есепшоттағы 10%-тен алады. Онда біздің күнделікті ақша болмай қалады. Күнделікті, иә. Енді құр чайбемен ақша болмайды ғой. Әр кезде әртүрлі адамдар келеді. Құр чайбе қарап отқан болмайды ол. Сол күнделікті 10%. Одан бөлек түсіп отырған енді барлық официанттардың көңілінен шығады. А так, осы күнделікті ақшамен жүрген ыңғайлы бізге. Рестораторлар даяшының қызметі қосалқы жұмыс екенін айтады. Яки тұрақтылық жоқ. Әрдайым жаңа мамандарды үйретіп отыру керек. Ал осы шайпыл даяшыларды ынталандыруға көмектеседі. Я знаю, какой это тяжелый труд. Мен даяшылардың жұмысы ауыр екенін білемін. Олар бірнеше сағат бойы тік тұрып, жүгіріп жүреді. Жас болса да кезгелген адам мұндай жүктемеден шаршайды. Мәселен, сағат 6-дағы мерейтойға олар 3 сағат бұрын келіп дайындалады. Одан кейін жинастырып, түнгі 3-те қайтады. Әрине, біз оларға айлық береміз десе де, жаңағы 10%-тік шайпыл қосымша ақы ретінде өздерінде қалады. Өйткені бізде өздігінен шайпыл қалдыратындар аз. Осы ретте тұтынушыға қосымша қызмет ақысы қосылатыны алдын ала ескертілуі тиіс. Егер келуші бұл туралы білмесе, онда процентті төлеуден бас тарта алады. 10% за обслуживание. Біз мәзірге қызмет көрсету үшін 10% төленетін жазып қоямыз. Бұл 10%-ды алуға құқығымыз бар. Алдымен мекеменің кіреберісінде тұтынушыға қызмет көрсету үшін алынып жатқан ескертуіміз керек. Елде шайпыл мәдениеті дамымаған. Яғни бізде қоғамдық тамақтандыру орындарындағы адамдар тамақтанады. Бірақ олар қызмет көрсетушінің еңбегін бағалауды біле бермейді. Егер даяшының қызметі көңілден шығып жатса, онда 100, 200 немесе 5000 теңге сомаға дейін қалдыруға болады. Айтпақшы, даяшылар күніне 2000 немесе 3000 теңге алады, тұтынушының келуіне байланысты. Ал даяшы қосымша ақыны осы шайпылдан ғана алады. Ал қызмет үшін есепшотқа 10% ақы қосылғанын жақтырмайтындар да жоқ емес. Менің ойымша бұл жақсы. Мен өзім жұмыс істедім, әрине 10% барлығы даяшының қалтасына түспейді, тек бір бөлігі ғана. Это же должно входить в стоимость самого товара. Бұл тауардың өзіндік құнына кіруі керек. Яғни мен тек тапсырысым үшін төлеуім керек. Не үшін қосымша ақша төлеуім тиіс? Алайда мәзірдегі 10% алып тастаса, даяшылардың айлығы да мардымсыз болатыны анық. Ал жүгіріп жүріп, әр тұтынушының көңілінен шыққан жұмысшыға разылығын білдіру артық етпейді, дейді рестораторлар. Дегенмен әзірге елімізде шайпыл мәдениеті қалыптаспаған. Наргиз Юкмағанбетова, Ботагөз Базарбаева, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Шымкенттік ғалымдар дәрілік өсімдіктерді фармакологияға енгізуді ұсынып отыр. Емдік шөптерді пайдаланып, қатерлі ісік, қант диабеті, туберкулез сияқты аурулардан айығуға болады дейді. Ғылыми ізденіске 50 жылдық ғұмырын арнаған Тәттібек Жарқынбеков өз жобасын таныстырды. Ол Бәйдібек ауданы Қостұра ауылының баурайында емдік қасиетке ие дермене жусан сияқты 17 түрлі өсімдік түріне зерттеу жүргізген. Науқастарға арнайы рецепт бойынша емдік тұнбаларды әзірлеген. Нәтиже де 100-ден астам адамның дертіне дауа тапқанын айтады. Алайда сирек кездесетін өсімдіктер әлемі жойылып бара жатыр деп қынжылады. Сондықтан шипалы шөптерді қорғауға бағытталған қорық керек деп есептейді. Біздің қолымызда 130-дай жазылған ауру бар онкологиядан, толық аяқ кеткен. Күті деген рентгенін, анализдерін алқы ауырған кездегісімен жазылғаннан кейінгі анализдерін дәлелдей отырып, толық жазылғанын біліп отырамыз. Табиғи дәрілік өсімдіктердің өсетін орнын, нау жекеменшік қолда болуы, сол дәрілік өсімдіктердің қорының жойылып жатуы. Сошын оны біз сақтап қалу үшін мемлекеттік тараптан оны қолдау көрсетіп, осындай маман дайындаудағы жоғары оқу орындарының базасы ретінде оны қалыптастыру керек. Қырғызстанда жауын шашынның мол болуынан жер суғаруға қажетті ылғалдан таршылық болған жоқ. Осының арқасында елімізге су жеткілікті көлемде келді. Бұл туралы Қырғызстан ауыл шаруашылық министрлігінің су ресурстары қызметінің директоры Алмазбек Сукеев мәлімдеді. Ал келесі жылы жауын шашын биылғыдан мол болады деп күтілуде. Тілшіміз жалғастырады.
Кыргызстанда былтыр су тапшы болды. Ондағы қуаншылық біздің елге де зардабын тигізді. Су жетіспегендіктен Шу облысындағы көп шаруа қожалығы тығырыққа тірелді. Сондықтан биыл шаруалар ахуал қайталанама деп қатты алаңдады. Бірақ жауын шашын мол түсіп, диқандар судан таршылық көрген жоқ. Егер 2021 жылы бізде 150-160 миллиметрдей жаңбыр жауса, бұл оның мөлшері 250-300 миллиметрге жетті. Бұл жауын шашының өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп болғанын көрсетеді. Келер жылы жаңбыр бұл жылдан да көп жауады деп болжап отырмыз. Күні бүгінге дейін Қырғызстандағы суару қондырғылары мен суарналары жергілікті биліктің және жеке шаруа қожалықтарының басқаруында болған. Ал енді аталған инфрақұрылымның бәрі су ресурстары қызметінің бақылауына өтті. Мұндағы мақсат егістік алқаптарын суару және сумен жабдықтау мәселесін кешенді түрде шешу. Нәтиже жоқ емес, мемлекетаралық маңызы бар мәселелер шешімін тапты. Қазір барлық тараппен тиісті жұмыс жүргізіп жатырмыз. Мәселен, Қазақстан жыл сайын бізге 79 миллион теңге бөліп тұратын, бұл сомма 119 миллионға жетті. Мұны тағы да арттырамыз, себебі қырғыз тарапы қаржыландыруды Қазақстан секілді ұлғайтып келеді. Су ресурстарын бірлесіп пайдалануға арналған инженерлік нысандарды күтіп ұстау жобасын қырғыз шенеуніктері енді Өзбекстан билігіне де ұсынбақ. Сөйтіп, Қосансай су қоймасындағы инженерлік нысандарды қайта жаңғырту көзделіп отыр. Бұған қазына қаражатынан бөлек шетелден инвестиция тарту жоспарда бар. Тиісті құжат алдағы уақытта дүниежүзілік банкке тапсырылмақ. Арайлым Жақсылыққызы, Дәурен Ақашұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бишкек, Қырғызстан. Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы үкіметке қалаларды қысқы жылыту маусымына дайындау кезінде жіберілген қателіктерге мұқият талдау жүргізу міндетін жүктеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Екібастұздағы жөндеу жұмыстарының барысы туралы премьер-министрдің баяндамасын тыңдады. Сондай-ақ үкіметке Екібастұзда және басқа да елді мекендерде қалыптасқан күрделі жағдайды түбегейлі өзгерту үшін нақты шешімдер қабылдауды тапсырды. Бұдан бөлек жекешелендірілген энергетикалық активтерге және олардың иелерінің жауапкершілігі қатысты мәселелерді шешу қажет. Президент үкімет пен құқық қорғау органдарының барлық жұмысы өзінің жеке бақылауында екенін атап өтті. Екібастұздағы зардап шеккен үйлерге жылу берілді. Мұны жедел штаб басшысы премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір орталық штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Екібастұз жылу электр орталығы қаладағы жылумен қамтуды қалыпқа келтіру үшін барлық күштерді жұмылдыруда. Қалада 689 көпқабатты үй бар. Жөндеу қалпына келтіру жұмыстарына 851 адам тартылды. Өзге де тақырыптар. Қазақстанда табылған көне монеталар Сеулде көрсетіледі. Шара Астана мен Сеул арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдығына орай ұйымдастырылды. Монеталардан өзге көрмеге ұлы Абай ұстаған домбыраның көшірмесі, Алматы тарихынан сыр шертетін фото және бейне құжаттар қойылды. Біз осында көрме ұйымдастырсақ, олар келесі жылы бізге келетін болып уағдаластық. Сондықтан келесі жылы өз елімізде Алматының төрінде күтетін боламыз. Бұл өз кезегінде екі елдің арасында қалалар достығы менен мемлекеттік достықты арттыра түсет, тек қана экономикалық емес, мәдени тұрғыда да байланыс орнату, көпірлер салу біздің ойымызда бар. Мексикаға миллиондаған монарх көбелек ұшып келді. Олар мұнда қыстап шығу үшін жиналған. Бұл қорық Мексикадағы ең танымал жерлердің біріне айналған. Өйткені көбелектерді көруге осы жерге туристер көптеп келеді. Куба билігі қыздарға бокс жарыстарына қатысуға рұқсат берді. Нәзік жандыларға шаршалаңда жұдырықтасуға 63 жыл бұрын Фидель Кастро жасаған төңкерістен кейін тыйым салынған еді. Бостандық аралығындағы ерлер әлемде үздіктер қатарында екені белгілі. Олар 1972 жылғы Мюнхен олимпиадасынан бастап 41 алтын медаль ұтып алған. Елде рұқсат берілгеннен кейін бокс жаттығуларына жазылып жатқан қыздар көбейген. Елде қыз келіншектерге бокс жарыстарына қатысуға рұқсат берілген ресми түрде хабарлаймыз. Бұл шешімді қабылдау үшін ұзақ уақыт бойы үлкен жұмыс атқарылды. Техникалық және медициналық бағыттар бойынша анализ жасалып, зерттеу жүргізіліп, аталған спорт түріне баға берілді.
Бұл мен үшін өте жақсы жаңалық. Осы сәтті асыға күтіп жүрген едім. Енді барымды салып, тыңғылықты жаттығып, жеңіс тұғырына көтеріліп, алтыннан медаль тақым келеді. Халықаралық олимпиада комитеті 2009 жылы қыз-келіншектерге жазғы ойындардағы бокс жарысына қатысуға шешім қабылдаған болатын. Содан бері олары Лондон, Рио-де-Жанейро және Токио додаларында бақ сынасты. Елімізде тағы бір кәсіпқой футбол клубы пайда болады. Яғни жез қызғанда сонау кеңестік кезеңде бүкілодақтық турнирлерде жүлдес алған еңбек футбол командасы қайта құрылмақ. Қазірдің өзінде ұйымдастыру жұмыстары басталып кетті. Облыс әкімдігі мен Қазақстан футбол федерациясы арасында екі жақта меморандумға қол қойылды. Келісімге сәйкес 2023 жылдың наурыз айына дейін жаңа команда жасақталады. Кәсіби команда мен бапкерлік құрамды қалыптастыру толығымен демеушілер есебінен жүзеге асады. Өңірдегі футбол стадиондары мен жаттығу базаларының да материалдық жағдайына баса көңіл бөлінбек. Жаңа команданың атауы еңбек болып қалуы немесе өзгеруі де мүмкін. Оны жанкүйерлер арасында сауалнама жүргізу арқылы анықтайды. Футбол клубы алдындағы басты мақсат алдағы 2 жылдың ішінде Қазақстан Премьер Лигасына шығу дейді басқасындағылар. Мен кезінде 1996 жылы еңбек командасы сапында доп тепкенмін. Біз команданы бірінші лигадан жоғары лигаға өткіздік. Кейінгі жылдары көп деген қиындықтар орын алды. Соңғы 12 жылдың көлемінде бұл өңірде үлкен футбол мүлде болған жоқ. Енді міне бәріміз бірлесіп, күш біріктіріп, қысқа мерзімде Ұлытау облысындағы кәсіби футболды дамытамыз деп ойлаймын. Әлем мықтылары Астанаға жиналып жатыр. Бұнда қазақ күресінен кезекті рет дүниежүзілік дода өтеді. Байрақты бәсекенің ерекшелігі бұл жолы тек ерлер арасында ғана емес, жастар мен жасөспірімдер де өзара мықтыны анықтап, әлем чемпионы атағына таласа алады. Бұған қоса жарыс бағдарламасына алғаш рет әйелдер арасындағы белдесулер де қосылды. Бұл қазақ күресінің насихатын күшейтіп, оның деңгейін көтеруге көмектеседі дейді мамандар. Әлем чемпионаты алдында ұлттық спорттың басы қасындағылар баспасөз мәслихатын өткізіп, дайындық барысы жайында айтып берді. Биылғы бәсекеге 40 елден 400-ге жуық палуан қатысады, және олар 3 күн бойы өзара мықтыны анықтайды. Белдесулер Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында өтеді. Айта кету керек, қазақ күресі бойынша әлем чемпионаты қазір ресми түрде Біріккен күрес әлемі ұйымының жарыстар күнтізбесіне енді. Дүниежүзілік дода 12 желтоқсанда басталады. Әлем чемпионаты өздеріңіз білесіздер, 2019 жылы соңғы рет болған, содан бері өтпей келіп, міне қазіргі таңда сол әлем чемпионатын өткізейік деп отырмыз. Мемлекет тарапынан қазіргі таңда жалпы ұлттық спортқа, соның ішінде қазақ күресіне үлкен қолдау білдіріліп отыр. Оны енді біздің қазақ күресінің спортшылары сезініп отыр деп ойлаймын. Неге десеңіздер, жақында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы осы біздің қазақ күресінің спортшыларын өзінің жеке қабылдауында болды, мемлекеттік наградаларға ие болды. Жыл бойына өткен республикалық турнирлер және Қазақстаннан іріктеп, рейтинг жүйе бойынша 8 палуан іріктеп алдық. Олар 8 палуан осы Астана қаласында өткен Дала қырандары атты іріктеу турнирінде топ жарған палуандардың бәрін осы әлем чемпионатына қойып отырмыз. Оның ішінде 100 килограммда Мұхит Торсыновтың жарақатына байланысты күрес алмайтын болды. Сол себепті де оның орнына Байқоңыр Марат бауырымыз күресетін болды. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпаратқа арнаған қосылып болсын.